Бүгін Егемен Қазақстан газетінде Қасым Жомарт Тоқаев «Біз озық ойлы ұлт ретінде тек қана алға қарауымыз керек» атты мақаласы жарық көрді. Мақалада президент қанды қаңтарға қатысты бірнеше сұраққа жауап береді. Айтуынша, сайланғаннан кейінгі реформалары кейбір ықпалды адамдарға мүлде ұнамаған. Ақыр соңында реформаның бетін қайтарып, өздеріне ыңғайлы бұрынғы қалыпқа оралу үшін бәрін тас-талқан етуге шешім қабылдады, дейді президент. Тоқаев Қазақстанда кез келген адамның пікір білдіруге құқығы бар екенін және петицияларды тапсыру және қарау тәртібін реттейтін заң қабылданғанын айтты. Мемлекет басшысы 2026 жылы президенттік сайлауға қайта түсет деген қауесетке қатысты да жауап берді. Бұл жалған ақпарат, бұдан былай әркім ойына келгенін істеп, ата заңға оңды-солды өзгеріс енгізе алмайды. Ал осындай маңызды мәселеге келгенде тіпті мүмкін емес. Мен бұған нық сенімдімін. Конституциялық реформа ата заңға қалай болса солай өзгеріс енгізе беру үшін жасалған жоқ. Президент лауазымына бір-ақ рет сайлану туралы ереже енді ешқашан өзгермейді. Бұл талап мемлекетіміздің тәуелсіздігі, бір тұтастығы, аумақтық тұтастығы және басқару нысаны туралы нормалар сияқты мызғымастай етіп бекітілген.